Сіздермен бірге Нұрәли. Бүгінгі біз енді бастаймыз. Кешірім сұраймын, достар, мен бір айға жоғалып кеттім. Я бір айдың үстінде жоғалып кеттім, короче. Бұл енді өкінішті видео болайын деп тұр. Ең соңғы видео деуге болады. Иә, достар, мен каналдан кететін болдым. Былай айтсам, кетпей қалуым да мүмкін, бірақ өзіме көп сенімдімін кетемін деп. Енді мен себебі уже қызықпай қалдым мына каналға. Видео түсіріп шаршап кеттім. Я бүгін енді магический сундук ашатын боламыз. Ашпай тұрып лего түседі ма жазып кетіңіздер, және каналдан кетейін бе, кетпейін бе, соны жазып кетіңіздер. Бірақ көбі кет дегендер көп болса, кетпе дегендер көп болса, соларды қарайтын боламыз. Ал енді комментарий вообще жоқ болса, онда кетемін, достар, иә, кетемін. Түсініп тұрған шығарсыздар сөзімді де. Өзімді де кеттік онда. Ал леганы жазып кетіңіздер, әлі лего болмауы да мүмкін. Көбіне лего деп ойлаңыздар. Көбіне лего кетті. 960 теңге, 2 стрела, 3 мортира, 11 скелет, 24 бочка со скелетом, элитный варвар 34. Хоп! Е, достар, жоқ. Лего жоқ, достар. Білдік. Енді бірақ темный рыцарь әлде принцесса деппін ғой, не болса ведьма. Кетті. Тым керек емес заттар сол, мынаның біреуін де пайдаланбаймын, достар, мен. Взять награду Теслу дейді. Так, короче, бұны да алып тастайық. Енді ойнап жатқасын ұтып тастайық. Мынада не дейді? Так. Сыграй картами вида обычный алпыс. Короче, обычный картами ойна дейді ғой. Менің қараңыздар уже кубогымды. Мен әдейі түсіріп тастадым. Мен ойнамай әдейі түсіріп тастадым. Түсір деп әзер айттым. Так. 52 кристалл бар қасқа бізде. Бүгін көп видео түсіріп тастаймын. Видео. Бір төрт әлде 3 видео түсіріп тастайтын боламын. Кеттік онда. Обычный картамен ойнайық. Менде айтпақшы обычный карта бар ма? Қараң, бана бір рет 2 жақтаулатып кеттім. Ұтпадым, бірақ әдейі ұтылып қалдым, әдейі. Түгеліне ұтылып қалдым. Вообще біреуін ұтқан жоқпыз ғой. Йо, молодец. Берілмейді біздікілер деп. Давай, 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 айырып тастаңдар. О, скелеттер де бір. Мына ведьмадан жына тиіп кетті. Менде де ведьма бар. Ту, Валькирия. Енді жоқ болса Валькирия. О, принц, принц. Не адам осы? Динг, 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 динг. О, мен принцессам жоқ уже. Аналардың принцессасы жоқ уже. Е, жаман шайқас болды. Удачи. Так, енді біз қай жақтан шабуыл жасаймыз? Анау жынданып отыр қасқа. Удар түсіп кетті, молодец. Так, жынданба, бауырым, жынданба де. Кеттік. Түк, қатып тастайсың да, түк. Болды. Нормально удар тастап кетті. Ту. Ту. Болды, жоқ, короче. Шахтер. Тық. Болды. О, мына баланың бас жасайды екен, точно. Бірақ мен сияқты бас жасамайды екен. Себебі мені мына жақтан всадник кабан жібермейді деп ойлаған шығар. Де. Сау бол. Бір жағын өзі жоқ. Жоқ деп ойлай бер. Ал менде уже бір жақ бар. Так, асықпа, асықпа. Теңесіп жатық деу керек бірақ. От колдунчика. Ледяной колдун. Так. Шахтер, ал, кет контратакаға көшейік. Дұрыстап атакаға көшейік. Опа. Жырттық біз. Принцесса екеу, ведьма біреу. Кабан түгелін жіберіп жатырық қой. Қолымызда не бар? Удачи. Бауырым, сен, короче, өлдің ғой. Беріле салған жақсы еді негізі. Бірақ бұл берілмеймін дейді. Оңайлықпен берілмейтін бала екен, иә. Молодец, өзіне сенімді бала екен. Сенімді, негізі сені жіберіп қойғым керек еді. Маған пайда тиетін. О, молодец, о, молодец. Мына бала жақсы ойнап тұр. Ха-ха. Қара, сен ха-ханы көрсетейін қазір. Ха-ха болады. Мен ха-ха болады. Қазір өз-өзін ха-ха қылып кетемін. Мына әдісті ешкім білмейді деуге болады. Білемін ғой, айтпақшы, біледі, көп біледі. Біреуден ұрлап алғансың ғой. Екі колдун мен темный рыцарьді жібересің и болды. Хорошо, отличная игра. Удачи, спасибо. Давай, сау бол, короче, болсын. Досым, болсын, абрикосым. О, мынада кристалл жинауға болады ғой, достар, айтпақшы. Е, лего, достар, лего. Принцесса, йо. Достар, золото. Сенбеймін. Скриншот. Скриншот. Достар, скриншот, анаған скриншот жасамағанда неге жасайсың енді? Так, екі жасай алмай жатыр ғой скриншот деген. Тө, скриншот жасай алмайсың ғой енді. Алдында принцесса дейді. Өте керемет, достар, принцесса мені жақсы көрді екенімді білесіздер. Қатты қуаныштымын. Бүгін лего түсіремін деп айтып едім. Точно лего түсірдім, достар. Мен ғой енді, мен ғой. Лего түсірдім. Сөйтіп мақтанып отырсың. Мақтанбай ақ қояйық. Осы менен королевский сундуктан 2 лего түсірген болатынмын. Олар тауып көріңіздер. Кладбище и кладбище принцесса қазір түсіріп жатырмын. Принцессаның негізі бір ең біріншісін легендарный картадан түсірген болатынмын. Ал шахтерді мен обычный сундуктан түсіретін боламын, иә, обычный. Ал мына магический сундук, сонда мынау обычный, мынау магический, мынау королевский, мынау королевский, легендарный. Көрдіңіздер ма, сонда менен 5 легендарка келді қолыма. 2 магический сундуктан түспей тұр ғой лего. Сонда королевский сундуктан біреуінен түсіп тұр. Қандай керемет. Лайк басып кетіңіздер, қолдап. Өте керемет. Қандай күшті көңіл күйде отырмын, достарым. Бірақ ақша жоқ қасқа. Бана 20 мың теңге бар еді, түгелін жүйттім. Так. Оны дамытамыз жақында өзіміз. Ну, мынау дейтін мықты ойнайтын бала сияқты. Біздің принцессамыз шашып тастайды ғой. Йо-ма, мынау мықты ойнайды ғой. Анау мынау бала емес екен, бірақ ұтылып қалатын сияқты. Сысқынына қарасам, өзіне сенімді емес сияқты. Ой, жоқ, жоқ, жоқ. Ема. Точно айтайын, менің басым жасамайды. Қасына жіберіп қойдық қой. Бірақ жіберіп қойған жоқ, өзі бар ғой. О, мені жыртып тастадық, достар. Принцесса молодец. 2 удар болсын тастап кетті. Ал біз болсақ, уже мына жақтан контратакаға көшіп, мына жақтың тағы бір жағын алуға тырысамыз. Мә, кабанға дым істеген жоқ. Эликсир аз болған шығар, иә, достар. Міне скелеттер де көбейді. О, ведьма жіберді. Ә, ведьма бірақ тым пайдаға аспай қалды бұл жерде. Кеш жіберіп қойды, достар, кеш. Мен 4-ші уровень, менікі, анакі 2-ші уровень. Мен де 5-ке дамытамын, достар, иә. Так. О, 3-ші уровень. Еба, мына 7-ші уровень екен ғой. 7-ші уровень адаммен ойнап жатқансың. Ай, жыртылып қалдық қой. Бәсе, неге ойнай алмай тұрмын? Дым пайдаға аспайды заттар. Жоқ, пайдаға асады ғой, бірақ дамыту керек иә. Менімен ойнай алмайды ғой енді 9-шы уровеньмен. Жыртсайық. Бұдудут, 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 бұдудут. Так. Мен неге бірден былай шабуыл жасай алмаймын? Алса ала берсін, екінші жағымды керек емес маған ол жақ. Ең бастысы маған мына жақты алу керек. Ала берсін әлі. Бала ғой, бала ғой. Так, кетті, болды. Жоқ, сау бол. Спасибо. Отличная игра. Хорошая игра. Давай, сау бол. Қызық бала екен бұл да. О, золотой сундук мынау екен ғой, мынау королевский сундук. Королевский сундук жақсы екен. Лига жүреді ғой королевский сундукта. Мен тез-тез ашып тастадым, көрдіңіздер ғой. Мен де бір кладбищені түсірейін жатқанда да тез-тез ашқан жоқпын, жай ашып жібердім өзі. Не екенін білмей, көңіл күйім бұзылу, қуанып отырмын. Асыранда. Ма, мынаның бәс жасайды екен. Бірақ бұл жерде заттар пайдаға аспай қалды. Мен бірақ темный рыцарьны кеш жіберіп қойдым. Кеш жіберген арқасында біреуін бұзып алдым. Жақсы бұл. Уже басталмай етіп бұзып алдым. Удачи, спасибо. Так, мынау. Немен ойнағысы келіп тұр ма? Мықты екен. Мә, қатып. Қатырасың деп. Қараңыздар, қатып тұрмын, келейін деп тұрған жеріне атырып қалғансың ғой. Қатып тұрсын деп қалдым. О, зарядкасы де аз, өзі де аз. Не болып кетті мына ойынға? Балығы батырып түгел. Кішкене осы жерде тұрамын. Сырка осыны бітіргесін ойынды аяқтайтын шығармын, короче. Тез-тез өтіріп тастайыншы мыналарды. О, жаман соғыс кетті мына жерде бар достар. Мені жаман өтіріп кетті. Қырып кетті деп болады ғой, қырып-қырып. Я жду. Кабан айтып тұр, я жду деп. Ой, тағырсын. Не маған екенін де білмейсің, бұл өтіріктен өтірік айта берсін. Білеміз ғой. Так. Пісіп кетті. Бірақ іш пістірмайтын бір жұмыс беріп тұр ғой мама да. Қызық деймін. О, между прочим деп тұр ғой. Мә, мен өлдім, короче. Менің хоббиім болып кетті ғой. Так. Достар, қабан, короче. Қабан дейін отырмын ғой. Давай, қабан, саған сенем. Ё-моё, әділетсіз ойын екен мына ойын. Көңілім қалды. Сені кет, шахтер. Давай. Пых. Пых. Жақсы ойын болды. Жақсы ойын болды. 1-2-мен Нұрали ұтып кетті. 2 голды салып, қазақтардың намысын бермеді. Так. Сіздермен бірге болған Нұрали, арнаға лайк қосуды ұмытпаңыздар десін. Сау болыңыздар.